Қызылорда қаласында «Слово пацана» сериалына тойып алғандар Аяз атаны соққыға жыққан. Оқиға орнынан тілшіміз. Мен негізі аяз тауып жүрген адам. Мына машина СТО-да кезде шамалы тиын істейін деп шыққанмын ғой. Сонымен мына Модекс деген магазин айтты, жаңа жылға қырғын сыйлық таратып жатырмыз, сосын қырғын жаңа акциялар болып жатыр, сол шығып жаңағы сыйлықтар таратыңыз деді. Сонымен шығып келе жатыр едім, ана бір екеуі: «Ей, чушпан», – дейді маған. «Ау», – деппін сасқанымнан. Жаңағы: «Е, мына сыйлықтарың дерзкий екен, көрсет бізге, қаяқтан алдың?» – деп көзінен жарқ еткізді. Бәулесіне аулақ деп алып келдім мына жерге. Керек емес маған бүйтіп аяз тоған әкесінің аузы. Маған бүйтіп тартып тұрып жіберіп қалды, мына жерге сақ ете қалды, кәдімгі тамағым астын ойып жіберіп бар емес па. Мені районда плащ дейді былайынша. Тазасы подарка керек болды, конкретно істедім. Жаңа анау ағалар айтып жатыр: либо сотталасың, или камерадан кешірім сұра деп. Пацаны не извиняются, кеттім мен. Светлана Чушпанова, Дариға Пацанова, ПТК арнасы.